Эфирде Дагыстан радиосу. Әлі Ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, ем еретіпші, журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. Томс қаласында пенсионерлер үшін виртуальный спорт залды асылландырмаға алған болып шығады. Томск қаласындағы политехінде виртуалдық фитнес залы кебінде планшет үшін қосымшады асылландырып алған демеге керек. Әне соныман ендігісі пенсионерлер үйлерінде физкультураман кәр шекпеге боладылар екен. Экранда тренер әрбір ясы иконге келісті болған упражнениеді сайлап көрсетеді, ақылланмаға сүйгендер оны қайтаралап тұрадылар. Қосылмада сенсорды да құлланмаға болады, ем ол әрбір ясы иконның физически белсендігін көрсетіп тұрады. Оныман пайдаланған пенсионерлер сандары әлі өсіп барадылар демеге боламыз. Россия Федерациясының ісім социалдық яқлау министрінің орын басары Максим Тапелиннің ашқыландыруы бойынша 2018 жылының соңына дейін Россиядың ясаушыларының шынды келім алулары кризиске дейін дәрежесіне етпеге болаяқ екен. Шынды келім алуына кіреді, гражданлардың алатаған келімлері борышлы есікті ондан тайдыру етілінсе. Бір оқ заманда министр яшап болмаға болады деген дәрежеде мұры от бірден тоқтастыру құлықлар берушілер үшін дұрыс болмаған қызсынуды түзбегі болады деп ашықландыруын етеді. Ондай затты аз-аздан еріне еткеру ем ойлап ету керек деген ол. Расул Гамзатов атындағы сауғасы. Халық шайырының естелігін өмірлету, Дағыстанның ем Россиядың поэзиясын, ем литературасын өстіруге оның салған зейінді қосымын өмірлету мұратта поэзия тармағында түзген сезімді талантлы произведениелері үшін Дағыстанда Расул Гамзатов атындағы сауғасы тоқтастырылған. Республика етекшісімен 2 жылда бір кере конкурс негізінде тақ болмаған жылдар бойынша поэтикалық произведениелерінің авторларына сауға тапсырылады. Ілімі, техника, литература, публицистика, искусство, ем архитектура тармағында Дағыстан Республикасында патшалық сауғалар бойынша Дағыстан Республикасының басындағы комиссиядың көрсетуі бойынша. Сауғады алу үшін кандидатларды министерстволар, Дағыстан Республикасының ведомстволары, райондар ем қалалар администрациялары, ошақлар ем организациялар, ямағат бірлесулер, оқу ошақлары, газеталар ем журналлар, редакциялары көрсетпеге боладылар екен. Тек тақ болмаған жылдар бойынша комиссияға сауғалар үшін материаллар 1 октябрьден алып 31 декабрьге дейін 2016 жыл беріледі. Сауаға тиісті болғандарға шартлықты әлде лауреат дипломы тапсырылады. Ем лауреатларға ақшалай сауғалау өзінің сайлауы бойынша ашылған кредит организацияларға жіберіледі екен деген тоқтастыру да бар. Біз соңғы хабарларды бердік.